Әлем танитын Димаш, қаншалықты табысты әнші? Көзін тұстай алмай, көз түгіл буындарынды егер алмай алатын кездер көп болады. Димаш сұхбат бермейді біздің елде. Адамдар айтқаны, мен үшін мысалға онша қорқынышты емес. Димашты көре алмайтындар бар деп ойлайсыз ба? Димашқа біз тіпті бармай-ақ қой деп те айтқанбыз. Көп жағдайда не үшін ренжісесіздер? Ол айтылған пікір өзіңнің деңгейіңнің қандай екендігін айқындайды әдетте. Армысыз құрметті көрермен, Хабар арнасының эфирінде жаңа жоба, ерекше жоба, танымал тұлғалардың жан сыры, өмір туралы толғаныстары, мәнді мағыналы пікірлері, ешкімге ашпаған құпиялары қарақатпен. Менімен шай үстінде айтылады. Ал мен бүгінгі шайға әлемге ханзада дей деп басып құрметтеп жатқан Димаштай алтын ұлдың атанасы Қанат мырза мен Света ханымды шақырдым. Хош келдіңіздер. Сәлем, қарақат. Хош көрдік. Хош көрдік. Рахмет шақырғандарыңызға. Мейрам құтты болсын, Света ханым. Рахмет, бірге болсын. Көңілге керемет. Оның үстіне сіздің мынадай әдемі хабарыңызға келгеннен кейін тіпті құлпырып кетті. Иә, жаңа бағдарламаның сау кездері өздеріңізбен басталып отқанына мен де қуаныштымын. Осы орайда онда 8-ші наурыз көктем мерекесімен екеуіңізді осы телеэкраннан біздің сұхбатымызды қарап отырған барлық әйелдер қауымын, аналарымызды, гүлдей көктем қарындастарымызды, келіндерімізді, әпкелерімізді шын жүректен құттықтағым келеді. Аспанымыз ашық болсын. Елімізде тек қана бақытты қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман болсын. Туф, тамаша. Осындай әдемі тілекпен бағдарламамыз басталып жатыр. Бұрын Қанат пен Света едіңіздер. Ал бүгінгі таңда Димаштың ата-анасы деген атақ, абырой. Екеуінің қайсысы сіздерге ыстық? Қайғайсысы да ыстық қой әрине, бірақ енді кез келген ата-ана үшін баласының бір жақсы жағынан көрініп, үмітінің бір ақтап, бір жаңағы тілегін, содан асқан бақыт жоқ. Қазақта айтады ғой, аты шулы ұлың болсын, аты шықпаған қызың болсын деген. Енді қазақта және бір сөз бар, бала тапқандық емес, баққандық дейді. Біздің Димашымыз ата әжесінің тәрбиесін көріп өскен бала екенін жақсы білеміз. Жалпы барлық нау әлемдегі беріп жүрген концерттерінің алғашқы қатарында атас әжесі отыру керек қой. Ол кісілердің денсаулығына байланысты алыс сапарға шалмай жүр ме, әлде өздері? Әрине, Димаш міндетті түрде жан жақта болатын концерттерінің барлығына тек қана ата-анасын емес, туған туысқандарын, бауырларын барлығын жинап жүргісі келеді. Оның көңілі өте кең. Иә. Мүмкіндігі келген жерлерге әрине барлығымызды баруға тырысамыз. Енді осы Құдай қаласа алдымызда болмақшы Мәскеудегі концертіне қазір енді отбасымызбен, ата-анамызбен барлығымыз билет алып дайын отырмыз. Соңғы жаңалықтардың бірі Димаштың орындауындағы қазақ тіліндегі әнді португалиялық жас әнші орындап жүр. Бұл арнайы жасалған пиар ма? Бір көркерін қашақ болдым өзіңе, еркер керген балдай тәтіз өзіңе. Әлде өзінің тілегі солай болды екен? Ондай жер-жерде, көптеген елдерде Димаштың фан топтары бар. Димаштың орындауындағы қазақ тіліндегі әндерді тек қана португалиялық емес, осы америкалық кейбір жастар, сонымен қатар қытайлық кейбір жастарымыз, ресейлік кейбір жастарымыз орындап, әлеуметтік желіге жүктеп жүргендерін көрдік. Осы жақын маңда мына португалиялық қыз бала Димаштың өзінің төл туындысы, Орал Байсеңгір дейтін ақын жігітіміз бар, соның сөзіне жазған әні «Ұмытылмас күнді» орындап, өзінің парақшасына жүктеген екен. Яғни Димашты тек деп белгілегендік арқылы біз көрдік, шынымен сүйсіндік. Оған Димаш өзінің тілегін айтып салған екен, баспасөз беттері іліп алып кетіпті. Біздің тіліміздегі, біздің әндерімізді шырқауға ұмтылып, бізге құрмет жасаған ондай адамдарға біздің де құрметіміз шексіз. Бәрекелді. Жалпы мынау ақыштың атақтылары аңқылдап аузын ашып, жарты әлем таң тамаша болып, Димаштың өнеріне сондай керемет, ілтипат, қошемет көрсетіп жатқанын әлеуметтік желі арқылы көріп, біз де марқайып отырмыз. Барлығымыз анамыз ғой.
әке, ананың сезімі, жүрегінің дүрсілі, лүппілі, ол бір ерекше соғатыны айтпаса да анық. Мысалға, балаларыңыз осындай додаға, сынаққа түсіп жатқанда, сынға түсіп жатқан кезде, қайсыларыңыз бір бақтылдық танытасыздар? Әдетте енді аналар көздің жасына еріп беріп жататын шығар. Әлде керісінше ме? Бізде кішкене. Қолдау қалай көрініс табады сіздің үйде? Бізде. Әрбір сайысқа қатысқан кезде дененің барлығын бір ойып құрсау тіпті. Иә, мен қаптап тастағандай бойыңның бәрі қозғалмай ұйып, артынан бір нәтижесі белгілі болған кезде. Көз жасқа еріп беретін кездер болды ма? Ондай кездер әрине болады. Болады, әрине, міндетті түрде болады. Дененің барлығы құрсаудай болып, артынан босап сала берген кезде өзіңді ұстай алмай, көз түгіл буындарыңды игере алмай қалатын кездер көп болады. Өйткені ол үлкен эмоционалдық тұрғыда үлкен қиындықтан өтетін сәттер ғой. Бірақ енді оның барлығы да әйтеуір үлкен қуанышқа ұласып жататын кездер аз емес. Сондықтан алайым содан айырмаға деп тілейміз. Дүние жүзі мойындап жатқан Димашты кезінде өнердегі ағалары сынға далғаны бар. Шыңғырып ән айту өнер емес деп пікір білдіргенін де білеміз. Сол ағаларының сөздерін сіздер қалай қабылдадыңыздар, Димаш қалай қабылдады? Жалпы қазір қарым-қатынастарыңыз жақсы ма сол кісілермен? Жалпы мына адам туралы адам пікір айтқан кезде сіздің айтқан пікіріңіз ол адамның қандай екенін емес, ол айтылған пікір өзіңнің деңгейіңнің қандай екендігін айқындайды әдетте. Жүректеріңізге жақын алған жоқсыздар? Жоқ, мен мысалы өзім жүрегіме жақын алған жоқпын. Егер Димаштың дауысына қатысы, оның дауыс мүмкіндігіне, оның диапазонына, дауыс аппаратына қатысты бір сауатты пікір айтатын адам болса сол жерде. Мысалы мен айтар едім. Оған алғыстан басқа айтарыңыз болмас еді. Вокалдық техниканың, методиканың жаңағы майын ішкен мықты вокалист мұғалім болса, болмаса тіпті жаңағы өзі осы салада жүрген әнші болса, Бибігүл апамыз секілді, Әлібек ағамыз секілді, Майра Мұхамедқызы секілді, сондай таза шын мәндегі шеберлер сондай пікір айтып, Димаштың дауысына қатысты бір сондай бір ескертіп айтса, онда біз байбалам салып қорыққан болар едік. Себебі ол кісі маман ғой, біліп тұр деп. Ал вокалдан, ән айтудан, тіпті дыбыс резонаторының қандай екенінен ешқандай мына жағында, әр жағында білімі жоқ адамдардың айтқаны мен үшін мысалға онша қорқынышты емес. Бүгін сен сияқты әншілерді көрсем қорқам шыны керек. Бұрын қуанатын едік, мә Витас сияқты әншілер пайда болды деп. Қазір бәрі шыңқылдай бастады. Осы бір еркекше дауысы өмір қылай неясып пен біздің эстрада бітіп қала ма деп ойлаймын кейде мен. Біреу шыңғыртып жатыр ма деп қорқасың ғой. Иә. Жарайсың, баса бер осы бетте. Енді қазіргі беретін бағаға сен көңіліңді түспей ақ қойсын. Мен 8 беремін, ашығын айтайын. Себебі әнді бірінші рет тыңдап отырмын. Әрине, үлкен рахмет. Осы хабарға қатысатын кезде е, қанат жаңағы Димашқа біз тіпті бармай ақ қой деп те айтқанбыз. Негізі осы хабарға шақырған кезде дәл осылай болатынын мен оған айтқанмын балаға, бірақ мен уәде беріп қойдым, ұят болады, мен сөзімді жұтпай барып қайтайын деп айтқанды. Осы бағдарлама шыққанға дейін Димаш жас қанат республикалық әншілер байқауында бас жүлде алған болатынды. Сол жерде Төлеген Мұхамеджанов секілді, Абдал Мұхиддинов секілді, Нұржамал Үсенбаева секілді көптеген апаларынан жақсы бағасын алып, үлкен қанаттанып, сол конкурстан кейін Украинадағы шығыс базары конкурсына барып 28 мемлекеттен қатысқан кәсіби әншілердің ішінде онда да бірінші орын алып келді. Одан кейін Славян базарына барып елдің атынан ол жерде де 24 жылдың ішінде жалпы Орта Азия мен Қазақстан қатысушыларының ішінде бас жүлдеге ие болды. Одан кейін Қырғызстанға барып жаңағы Мейкен Азия халықаралық конкурсында тағы да бас жүлде алды. Соның барлығын алып келіп мында қатысқанда, мынадай баға алғанда енді ойынды барғанда оны көрсететін себебі Қанат мырза осы мысал арқылы көпке ой салу. Демек адамның
бар кезінде қадырын білу керек. Жаңағы өзіңіздің айтып отқан мәселеңіз, ол әр адамға ой салу керек деп ойлаймын. Осыдан қайталанбаса екен деген ниетпен көрсетіп шығар. Мүмкін ол да солай шығар, бірақ енді бізде жақсы нәрсені де көре білу керек те. Келген нәрсені көре көру керек, иә. Келісемін. Мына болам деген баланың бетінен қақпа белін бу дейді. Бір Құдайға шүкір жақсы жері Димаш өте жігерлі жігіт. Ол көбіне сайтай сала қоймайды. Өте ешкімге бетіне айтпауы мүмкін, бірақ алған бетіне қайтпайды ол. Біреудің пікіріне оған мойынсынып, содан мен мынадай екенмін деп тау шаға қалу жоқ. Мойындап, сағысынып, ондай жоқ. Сағысынбайтын жігіттердің қатарына. Өзіне сенімді, демек. Сондықтан да алдыгер оның орнында басқа бала болып, тым жақсы өнерін көрсете алмай қалуы мүмкіндіктері болатын еді оған. Бірақ енді Димашты әлем Қытай мемлекеті арқылы таныды. Жалпы Қытайға сапары қалай, қашан, IMC Енгер жобасына шақыртуды қалай алды, кімдер ықпал болды, мемлекет тарапынан ол ұсыныс жасалды ма, қаржыландырылды ма деген сұрақ. Бір таятты бір жігіт маған әндердің бір немесе сілтемелерін жібергенді. Қытайда осындай бір шара бар екен, қарап көріңізші деп. Сол сілтемелерді қарай отырып, сол өткізілген сайыс көңілімізден шығып, әндерін жібердік біз. Өздеріңіз, яғни, қатысуға ниет білдірдіңіздер ме сонда? Жоқ, ол жерде біздің ниетімізге ғана емес. Әнді жібересің, оның ішінде мыңдаған, жүздеген адамдар жіберетін болу керек. Соның ішінен енді ұйымдастыру алқасы. Іріктеу сол жақта жүрді. Іріктеу сол жақта жүреді, одан кейін тыңдалымға шақырды. Сайыстың аты мен әншімін деп аталады. Яғни мен әншімін деп тұрғаннан кейін сен әншекеңді дәлелде. Димашқа сеніп қатысуға мүмкіндік бергендері оның өзі де үлкен баға. Содан 14 тур осы бүкіл Қазақстан халқының көз алдында өтті ғой деп есептеймін. Димаштың танылуы қазіргі заманауи әлеуметтік желі арқылы бір кісілер жазады. Пәленбай қаржы салып жасап жатқан сияқты мүлдем олай емес. Жалпы адамдардың оған деген махаббатының нәтижесінде болып жатыр деп есептейміз. Мысалға бір адам тыңдаса, келесі досынан тыңдап көрсе, бөлсет, қазір енді WhatsApp желісі бар, немесе әлеуметтік желілердің көптеген аккаунттары бар. Солар арқылы біріне бірі таратып, елден елге, мемлекеттен мемлекетке, континенттен континентке таралып кетті. Қазір енді соның нәтижесі, бағана сөзімнің басында айтып кеттім ғой деймін, 114 мемлекетке таралып, фан-топтардың жүйесі қалыптасқан. Осы жобадан кейін жалпы әлем сахнасына есік ашылады деген бір іште сіздерде сенім болды ма? Әлде сол жетістік, сол жеңіспен тағы да... Димаштың негізі өзі бала кезінен арманы, кішкентай кезінде айтатын, мен деген әлемге танымал әртіс боламын. Мен Майкл Джексон секілді әнші боламын деп, сол қазіргі таңда мысалға менен көп адам сұрап жатады, бала осындай дәрежеге жету үшін не істеу керек деп. Ештеңе істемеу керек, баланың арманына сену керек. Яғни, ол болам дедіме, сен боласың деп соған қанат беріп отыру керек деп ойлаймын. Енді сол Димаш қатысам деген байқауларына қатысты, барам деген жаңағы додаларына бәріне мүмкіндік жасап, баруына сетіп отырдық қой. Сондай ақ сіздердің келетініңізді әлеметтік желіге жазған болатынбыз. Оқырмандардан да біраз сұрақтар жиналып қалған екен, соған кезек берсек. Жанар деген оқырманнан Димаштың ең сүйікті тамағы қандай екен? Қанат аға мен Свет апайға амандық тілейміз дейді. Рахмет, қазақтың ұлттық тағамдарының барлығын жақсы көреді. Қымызды, ішкенді жақсы көреді. Шұбатты өте жаны қалайды. Ет, кәдімгі етті тағамдарды өте жақсы көреді. Шетелге ет беріп жіберетін шығарсыздар жиі-жиі, өздеріңіз апаратын шығарсыздар. Барған кезде міндетті түрде қазысын пісіріп, жылқының етін асып, бауырсақты пісіріп деген. Кәдімгі етті сағынатын шығар қазақша. Әрине. Қолды салып жіберіп жейтін, сорпалатын. Әрине, соның барлығы. Жақсы. Келесі сұрақ. Света, Қанат, сәлеметсіздер ме? Димаш елдің баласы сіздердің арқаларыңыз. Ризамын, қайырымдылық көмек бере алады ма сұрайын деген? Қайырымдылықпен айналсаң. Қайырымдылық көмекті әрине келген адамдарға көмектесіп жатамыз. Жанар есімді оқырманның сұрағы. Димаштың ата-аналар жиналысына кім барады? Димаштың ата-аналар жиналысына
біздің әкемізден анамыз кейде мен бардым баратын кездеріміз аз емес болатынды. Айя есімді оқырманнан, сіздер бұрын онша танымал емес едіңіздер, Димаштың арқасында танып жатырмыз дейді. Рахмет. Танығанына ризамыз. Бұл енді біздің жаңа бағдарламаның ерекшелігі, бір жаңалығы деп айтсақ болады. Шынымен де жаңалығы екен, басқа хабарларда бұндайды көрмеймін. Шынайы болады. Yeah. Сауалдарыңызға жауап беруге дайынбыз. Абзал, қайырлы кеш, сұрағыңызды тыңдап отырмыз. Димаш Құдайбергеновтің алда қандай жаңалықтары бар, сонымен бөлісе отырсаңыздар. Жаңалықтар концерттері 22-23 наурызда Мәскеу қаласында, Кремль сарайында, және 29 маусымда Астана қаласында өзінің жеке концерттері өтеді. Жаңалықтары осы. Қайырлы кеш. Сәлеметсіздер ме, Қарақат, Қанат, Света, сіздерге сәлем жолдаймын. Осындай тәрбиелі ұлдар, ұл тәрбиелі отқандар сіздерге рахмет айтқым келеді. Алдымен Димашты әлемге, қазақты әлемге танытқан, қазақтың бағына біткен жұлдыз Димашты бүкіл әлем таниды. Димашты расымен де «Лебединая песнясын» өзім сүйсіне отырып қарайтын әндерінің бірі. Деп тілеуін тілет Димаштың. Рахмет, енді осында кісілердің бәріне алғыс айтайық. Иә. Yeah. Пейіліміз тек қана жақсылыққа бағытталсын. Қайырлы күн, Қанат аға, Свет апа. Мен сіздерді танимын. Сіздер өнер саласында неше жыл еңбек еттіңіздер. Сіздердің еңбектеріңізді бағалаймын. Мен де осы салада уже 5-6 жыл жұмыс істеп келемін осы өнер саласында. Біз бір кездері бірге сахнаға шықтық, егер танитын болсаңыздар. Сіздердің Димаш балдарым біздің Қазақстанның мақтанышы, үлкен ұлы, ұлы тұлға уже. Сол Димаш балаларымыздың осылай өсіп өнуіне, осындай атақты болуына сіздердің еңбектеріңіз бар, сіздердің еңбектеріңіз ол да. Енді менің де кішкентай ұлым бар, мен де оны Димашқа еркелетемін. Енді сіздерге бір қолқа салғым келіп тұр. Сіздерге сол ұлым басында менің бір жасқа толады, соның тұсауын кесіп берсеңіздер. Иә, пейіліңізге, тілегіңізге рахмет. Әрине. Әрине. Ол тұсауын кестіру деген үлкен құрмет. Бірақ енді өмір көрген үлкен азаматтарға әрине жолын берсін деп кестіріп жатады ғой. Димаш әлі жақсы-жақсы жаңалықтарға куә болып, ондай балдардың тұсауын кесетінде кездер болатын шығар. Бірақ енді әзір ауылда болып жатқан жоқ. Ауылда болса, сәті түссе. Сәті түсіп жатса, балапаныңызға тек қана өміріне нұрлы қадам тілейміз, сәттілік тілейміз. Аспаны ашық болсын, бақытты балапан болып, еліміздің ең керемет азаматтарының қатарында қазанатын ерттеп мініп, жақсылыққа қарай қадам баса берсін. Рахмет. Димаш тұсауын кескен құлыншақ деген хэштег ашып, өзім осыны қолдаған ғой деймін. Бір елге келген кезде Димашқа кім тұсауын кестіртеді, барлығын кезекке тұрғызып әшейін, сол бір тамаша рәсімді өзім ұйымдастырамын ғой деймін. Сол күнге аман есен жетейік. Рахмет. Міне, нағыз Димаштың жанкүйерлері екен. Сіздің де жүгіріп жүрген құлыншағыңызға Димаштың бақыты жұғысты болсын дейміз. Рахмет. Димаштай дарынды ұлды дүниеге әкеліп, оны тәрбиелеп, оның жолын ашып, өнердегі жолын ашып, бүкіл қазақты дүние жүзіне паш еткен ұлды тәрбиелеген ата-анасына басымызды иіп алғыс айтамыз. Димаштың әрбір сахнаға шыққанда аяқ қолымыз дірілдеп, жүрегіміз тарсылдап, жан күйер болып соны тыңдап отырамыз. Ой, қазақтың салт-дәстүрін бойына сіңірген ата-анасының, ата-әжесінің тәрбиесін алған баламызды қашан көрсең де, сахнада көрсең де, елдің ортасында көрсе де ол өзінің қандай адам екенін танытады. Адамгершілігі өте жоғары. Қашан көрсең бір көрген Димашымыз ешқашан өзгерген емес. Сондықтан да талантына әрине біз тәнтіміз. Хабарласқаныңызға көп рахмет. Жүрген жеріңізде тек қана қуаныш болғай. Димашты әлем танымас бұрын осы өзіміздің елде белгілі қоғам қайраткерлері, жаңа өзіңізде есімін айтып отырсыз, Айман Мұсахатжаева, Майра Мұхамедқызы апайларымыз өзінің жақсы оң пікірін айтып, үлкен сенім артқаны біздің де есімізде.
өте тамаша. Алла бұйырса, алдыңғы уақытта Димаш Перімен дуэт айтам. Береке шоу! Я осы менің есімде Бенефис шоуда алғаш дуэттің тұсауын кесіп, қалыпқа бір керемет ұнап, сол жерде Майра апамыз Димаштың болашағына сенетіні туралы өз пікірін білдіргені менің есімде. Енді менің білуімше осы әнге клип түсіріп жатсыздар. Шетелде, иә? Шетел болғанда, мәселе, біз бұл әнге ғана емес, тағы да Аққу тақырыбындағы екінші әнге де клип жасадық. Михаил Гуцериев дейтін ресейлік ақын азаматтың сөзіне жазылған Игорь Крутойдың «Любовь уставших лебедей», яғни қазақша қалжыраған аққулар махаббат ретін әніне клип түсіруге шешім қабылданып, осы Ресей және Қазақстанда біздің екі шығармашылық орталықтың шешімімен сондай тұжырымға келіп, украиналық Алан Бадоев дейтін танымал клипмейкердің көмегіне жүгініп, оның шешімі бойынша сол кездегі түсірілетін сюжет бір Испанияның табиғи бедеріне сәйкес келеді деп сол жаққа барып түсіруге тура келді. Амандық болса, ол жақын маңдары көрерменге жол тартады деп сенеміз. Сонымен қатар украиналық тағы да Иван Кваша дейтін азаматтың көмегіменен екінші клипті аққулар тематикасына бір түсірмек болып жоспарлап шештік, өйткені жолдан келе жатқан кезде техникалық мүмкіндіктер барлықтары сол енді тиімді болды да, сол Киевте. Испаниядан Киевке ұшып келіп, «Аққуым» деп аталатын қазақ тіліндегі әнді таңдап алдық. Бұл ән сонау 92-ші жылы болу керек, шатаспасам. Орал Бәтсеңгір дейтін ақын жігіттің сөзіне ақтөбелік Аймұрат Мәжікбаев дейтін сазгер бауырымыздың жазған әні. Керемет ән. Майра апамызды түсі ме клипке? Жо, бұл енді жеке Димаштың өз орындауында түсіріп, аранжировкасын сәл басқашалау жасадық. Аранжировкасын Ерлан Бекчурин дейтін Димаштың досы, қазіргі бүкіл музыкалық аранжировкаларын жасап жүрген азамат шын жүректен жасап, осы армениялық және ресейлік бірнеше музыканттар бірлескен жоба болып шықты. Үлкен топтың, үлкен жобасы. Амандық болса, жақын маңдары бұл әнді енді оны көрермендерге ұсынатын боламыз. Бюджеті де үлкен шығар. Енді әркімге әртүрлі ғой. Жас болса дағы жан отты деп, артық күрім сыйлапты жолдасына. Ұлын шақ кәдімгі. Бойы да өз келе жатыр кен әр видео сайын. Қазақы болмыста жүрген Димашыңыз 180 градусқа сахналық имиджі жалпы киім кию үлгісі барлығы өзгерді. Қалай қабылдадыңыздар? Әсіресе ата-әжесі қалай қабылдады? Өте жақсы. Арнайы имиджмейкер, стилистер жұмыс жасайтын шығар? Әрине ғой. Әрине, міндетті түрде. Бірақ енді мен Димаштың жаңағы имиджі, мына бейнесі өзгерді дегенге, енді ол шашын басқа түске бояған жоқ, болмаса тақырлап алып тастаған жоқ, өзінің сол әдемі толқынды шашы, өзінің жасына сай, 20-дан асқан жаңағы кезінде қатысты ғой осы Қытайдағы байқауға. Нағыз бір әдемі бозбалаға ыңғайлы имидж деп қабылдадым. Өзіме ұнады. Енді бізге де өте ұнап отыр. Ешқандай ол жерде сын айта алмайсың. Бірақ шашы ұзын дегенмен де өзгеріс бар.
Бұрында тіпті сахналық киімдеріне де сын айтылған кездер болды. Yeah. Өрнекпен бір талғамсыз киінетін деген де пікір болған рас. Енді пікір енді ол дұрыс, оған келісуге де болатын жерлер бар, келіспеуге де болатын жерлер бар, өйткені қанша адам бар, сонша пікір бар. Енді Димаштың ана шашы ұзын болған кезіндегі, сол кезінде де бір әншілерге немесе басқаға баланың көңілімен бозбала кезеңде мүмкін еліктеген болар. 18-19 жасында бір-екі жыл осылай жүрді, бірақ қазір күлет өзі, мен шашым осындай болғанда күлі-күлі болған екенмін деп. Яғни ол кезеңнен де өту керек бала. Кімдер келді деп өсті, Димаш? Енді әртүрлі көптеген шетелдік әншілер бар, бірақ оның бала кезінен бастап тыңдағаны. Хворостовский, Паваротти өте жақсы тыңдады. Yeah, Паваротти, Хворостовский, немесе... Бачелиді өте мұқты, әлі күнге дейін керемет жақсы көріп тыңдайды. Мына шашың өзіңе ұнайтын ба деп сұрап қоятынбыз кезінде. Ұнайды дейді, ұнаса жүре бер. Ендеше қазіргі Димашқа тағы да көз жүгіртсек. Жай отырып тыңдау мүмкін емес, денем тұршығып кәдімгідей мақтаныш сезімі кернейді тұла бойымды. Сөзбен айтып ол сезімді тіпті жеткізу де мүмкін емес, сондықтан да қазақтың бағына аман болса екен, тіл көзден аман болса екен деген тілек. Енді мынау Ресей сахнасын қазір жалпы ресейліктердің жүрегін жаулап жатқанын көріп көзіміз жетті. На сцене Димаш Кудайбергенов, за роялем маэстро Игорь Крутой. Встречайте! Жолдама қалай, кімнен болды, жалпы өздері шақырды ма? Оның барлығы енді жоспарлы түрде келе жатқан жұмыс қой. Жан жақтан шақырулар өте көп. Игорь Крутой ағамыз өте бір жан жүрегі өнердің әлемімен ұштасып жатқан бір керемет. Крутой ағамыз дейсіз. Ол енді жалпы өнерге өте нәзік адам. Сол кісінің бір сөйлескен кездегі пікірлеріміз, жалпы жан дүниеміз ұқсас келді ғой деп есептейміз. Сондықтан Димаш жалпы бұл кісінің шығармашылығын бала кезінен жақсы көретінді. Сосын ол кісінің ұсынысын қабыл алдық. Көптеген әндерін ұсынды. Бір 14-16 әндерін. Соның ішінен көңілге ұнаған ол кісінің өзінің ұсынған бір-екі әндерін мінекей сахнаға алып шықтық. Қазір енді тағы да басқа әндерменен жұмыс жасалу үстінде. Құдай қаласа, өйткені өнердің көкжиегін кеңейту керек. Тек қана өз елінде отыру емес, біздің мақсат жалпы қазақтың де ән өнерін, қазақтың әншілік өнерін, қазақтың жастарын көбірек басқа елдерге таныту. Сол секілді міне Корей мемлекетінен, Жапон мемлекетінен, Канада мемлекетінен, Франциядан, Германиядан ұсыныстар түсті. Ең алғашқы ұсынысты осы ең алғашқы ұсыныстардың бірін Ресейден келген, осы Германия жасаған болатынды. Ол кісілердің де ұсыныстарын қарап көрдік. Бірақ енді бәріне бірдей қабылдап, бәрін бірдей жасау мүмкін емес. Бірақ енді кезең-кезеңіменен жүзеге асатын шаралар болса екен деген ойдамыз. Жүзеге асатындығына әйтеуір сенгіміз келеді. Білуімізше Ресейде жеке концертін берейін деп жатыр. Бұйырса. Билет жоқ деген хабарға да қаттық
қуандық шыны керек. Бұл кімнің ұсынысы, кім ұйымдастырып жатқыр? 22-ші наурызда сол Москваның Кремль сарайында концерт өткізілу жоспарланғанды. Жаңағыдай мәскеуліктердің тарапынан ұсыныс болды. Сол концертті олар ұйымдастырып жатыр. Сол 22-ші наурыз күні өтетін концерттің билеттерін өткізіп жібергеннен кейін, сол 23-де өткізсек қайтеді деген олар тағы ұсынысын білдірді. Әуелі ойланып қарағанбыз енді, өйткені 2 сағат бойына концерт беру эмоционалды тұрғыда, физикалды тұрғыда оңай нәрсе емес. Сосын екінші күнге Димаштың өзі құштырланды. Берейік, жаңағыдай ондай ұсыныс түсіп тұратын болса, қабыл алайықшы деп, жарайды деп келісім берді. Енді амандық болса, жақсы өтетін шығар деген үміттеміз. Мәскеуде екі концертін жасаймыз сізге. Енді біздің білуімізше Димаш сұхбат бермейді біздің елде. Жөн жосықсыз ешкімен фотоға түспейді. Бұл сонда арнай бір келісім шартқа байланысты ма, әлде уақытының тапшылығына байланысты ма, сұхбат бермейді? Димаш қай жерде ән айтам дейді, қай жерде сұхбат берем дейді. Ол енді әрине мүмкіндіктері де, басқасы да барлығы өзінің шешімінде. Бірақ енді көбінесе сыртта жүреді. Ал енді той басқа дейтін болса, қазақтың тойы әрине өте жақсы. Бірақ енді біз мақсатты көбірек үлкен сахналарда, бір кәсіби сахналарда көбірек жүрсе екен деп бір жоспарды солай түзген болатынбыз. Әлем танитын Димаш қаншалықты табысты әнші? Гонорары өте жоғары шығар. Мәселе жерде енді әркімнің тапқан табысы біреуге көп болуы мүмкін, біреуге аз болуы мүмкін, мәселе онда емес. Ең басты мақсат өнерден ләззат алу. Жоқ, ешкімге де жасырын емес. Мысалға Қазақстан өзіміз де сол өнер әлемінің өкілі болғаннан кейін қай әншінің қанша тұратыны, гонорарының шамамен біз білеміз жобасын. Ал енді әлемді мойындатқан, әлем аренасында жүрген Димаштың табысын білу әр қазаққа әрі қызықты, әрі егер ол бір құпия болмаса әрине. Құпия болғанда емес, мәселе бізде мүмкін анасы айтады. Жоқ, оны Димаштың өйтіп бір табысын, кәдімгі күнкөрістің құралына ондайға айналдырып отырған еш нәрсеміз жоқ. Сондықтан Димаш әрине гонорарларын алады, бірақ ол өзі ғана емес, оның қасында жаңағы 25-тен аса музыканты бар, ансамблі, оркестрі. Өзінің жеке сүйемелдейтін. Өзімен бірге сүйемелдейтін, хореографиялық тобы бар. Сондықтан солардың шығымдарын барлығын қосып есептеледі оның. Демек, сіздің айтпағыңыз, өзінің барлық командасынан табысы артылмайды. Өзінің тапқан табысы тек сол өзінің шығармашылығы, ән жазуы, киімі, тобына, шығармашылық тобына ғана ақтайды деңіз кеп тұрғой, е? Олай деп айтқан жоқпыз, әрмен қарай. Жақсы, ол құпия демек. Атақты, абыройды көтеріп жүру үшін адамға көп нәрсе керек. Енді атана ретінде осы тұрғыда қандай насихат айтасыздар? Атақ, немесе тағы басқа үлкен марапат деген нәрселерді көтере алу, көтере алмау бар. Менің әкем санамызға кішкентайынымыздан бастап сіңіріп отыратынды. Ұлық болсаң кішік бол, адамнан адамның ешқандай айырмашылығы жоқ. Иә, мінекей. Мінекей. Жаңағыдай үлкенге де, кішіге де сен ізетті бол, құрметті бол. Адамның бойынан жақсылықты көр. Өзіңді ренжіткен адамның өзін кешіре біл. Соның 100% жаман болуы мүмкін емес. Сен басқа жағынан іздеп көр деп үнемі айтып отыратынды. Яғни сол тәрбиені Димашта көрді, ата-анамыздың бауырында өскен бала ғой. Сол тәрбиені онымен әкемізден, шешемізден алған тәрбиені бізде оның бойына сіңіріп жатамыз. Сондықтан көптеген қанша жерлерге шығып жатса да, басқа қалса да, әйтеуір Димаштың бір жақсы жері күйіп қалмайды. Ол ештемеге алаңдамайды. Ол сезінетіні көрермендерінің, тыңдармандарының махаббаты. Жалпы қаншама адамдардың сыни пікірін, басқасын білгендер сол адамдардың бойына жамандық көрмейтін еме. Арнайы райдер жоқ па сонда? Жоқ, енді техникалық райдерлер міндетті түрде болады, бірақ енді осындай көлікпен мені күтіп алу керек, мынандай қонақ үйде жатуым керек деген. Неге әлемдік деңгейдегі әнші ғой? Ондай болуға адам тиісті емес, әрине. Ол техникалық тұрғыда басқа енді техникалық райдерлер болады. Димаштың өзі де айтады, мен де айтамын, сен
өзіңді жақсы көретін адамдардың алдында асқақтай алмайсың, өткен олар сені жақсы көріп тұр. Сені жақсы көргендігің үшін оған асқақтап, сен мінез көрсесің бе, жауап қатасың ба? Ал сені ұнатпайтын адамдарға асқақтасаң, сен одан сайын оған жаман көрінесің, оның қажетіне. Сондықтан да адам бір қалыпты өзінің деңгейінде қала білу керек, соны бойына кішкентайынан бастап сіңіру керек деп біз үнемі айтып отыратынбыз. Иә, біздің отбасымыздағы тәрбиеге де көп байланысты ғой. Мысалы, әлемге танымал Джеки Чанды көрген кезде Димаш ең бірінші айтқаны, сондай қарапайым. Ол кісінің бойындағы қарапайымдылық енді тілмен айтуға жетпейді деп. Содан кейін сол айнала жүрген орта, қоғам, барлығы араласатын дос, жаран, ағайын туманы барлығы тәрбиелейді ғой. Сондықтан Димаш соның бәрін көріп отырып, қандай мықты адамдардың сондай қарапайым екендігін көре тұрып, өзгереді деп ойламаймын. Өз Димаштың өзде жаңағы өзінің атын қойған Ырымет Дінмұхамед Қонаевтың атын жаңағы сол кісіге ұқсасын деп сөйтіп есімі қойдық қой, сол кісінің жазғанын айтқан сөзін өзі бір постына жазып қойыпты. Мен қанша биікке көтерілсем де халқымнан биік емеспін деп. Иә. Міне осыдан ақ сол сөзді түсінгеннің өзіне ақ риза болып. Иә, ортаға өнеріңмен емес, мінезіңмен сиясың дейді. Демек Димаштың бойындағы қарапайымдылық ол енді негізгі қаруы, өзінің анасының қаны мен әкесінің, анасының сүті мен әкесінің қаны мен дарыған ата әжесінің тәрбиесі деп түсінеміз. Туа бітті демек. Өздеріңізге байланысты, иә. Жеке өздеріңіздің шығармашылықтарыңызда қандай жаңалық болып жатыр? Әлде бір ыңғай Димаштың жырын жырлап, көбіне сол Димаштың шығармашылығына басымдылық түсіп, өз шығармашылықтарыңызды шамалы былай сырып қойғанға ұқсайсыздар? Әлде олай емес пе? Негізінде көбірек солай болды, қазір. Көбірек солай болды, себебі бұл Димаштың енді әлемнің алдына қарай шығып жатқан алғашқы сапар ғой, сондықтан осындай кезде ең алдымен өзіміз қолдауымыз керек. Димаштан кейінде балалар бар. Енді бір нақты дайындаған сіздерге сауалдарымыз бар, соған бір сөзбен жауап берсеңіздер, екеулеріңізге тең қойылады. Дайынбыз ғой, бастайым. Байсыздар ма? Рухани тұрғыдан жақсы деп есептейміз. Көліктеріңіздің маркасы қандай? Үйде көлік бар, бір екі. Әйтеуір мінуімізге жарайды, жақсы. Көп жағдайда не үшін ренжісесіздер? Біз көбінесе ренжісін қоймаймыз. Қанат мырза, Димашты көре алмайтындар бар деп ойлайсыз ба? Оның шығармашылығы ұнамайтын адамдар болуы мүмкін, бірақ оның Димаштың есімін көре алмайды. Бар ма, жоқ па? Білмеймін оны. Жалпы ондайды ойламаппын айтсақ. Қазақстанда бәсекелесі бар ма? Бәсекелесі ол ешкіммен де бәсекелес болдым деп есептеспейді. Ол туралы ойламаппыз. Ол жөнінде шынын айтқанда ойламаппыз. Ұлыңызға сын айтасыз ба? Міндетті түрде. Қандай сын? Жинақы бол дейміз. Сұхбат бергеннен кейін де сын емес, өзіміздің пікірімізді, ақылымызды айтамыз. Қай мінезін түзетуге тырысасыз? Негізі мінезі жақсы бала ғой. Жалпы кісінің көңіліне көп қарайды. Мінезі оның өте мейірімді, бірақ енді керек кезінде өзінің сөзін тайсалмай айта алатын адамдардың қатарынан, бірақ ол әділетсіз емес. Кіммен құда болғанды қалайсыз? Жақсы адаммен. Әрине, жақсы адаммен өзімізбен пікірлес болатындай. Кекшілсіздер ме? Жоқ. Жоқ. Сіздердің әңгімелеріңізді тыңдай отырып, қазақтың бір тамаша үлгілі жанұясының бар болғанына шүкіршілік етіп, соған көзім жетіп, әдеттен сахнаның сыртында сәлем, сау бол деп жай ғана бір жерлерде кездесіп жүргеніңіз болмаса, осылай отырып бір жақын сырласқан күн болды. Сіздерді жақын танып, құрметім одан сайын артқандай. Сіздердей жанұя қазақта көп болса екен деген тілекте отырмын. Тіл көзден аман болыңыздар. Шай да іштік. Бүгін мен ұсынған менің шайымды қарақат тосабымен шай ішкен болсақ, үйде жақсылап тұр. Үйдің шайы бөлек қой. Әрине. Мынау біздің қазір сіздерге ұсынайын деп отқанымыз қарақат тосабы, қарақаттан қабыл алыңыз. Ой, рахмет. Рахмет. Керемет. Мереке құтты болсын. Рахмет. Бар жақсылықты тілейміз. Бір тамаша сұхбат болды. Алғысымызды айтамыз.